Мемлекет басшысы Солтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапармен барды. Елбасы жұртшылықпен кездесіп, ауыл шаруашылығы, көлік инфрақұрылымы мен әлеуметтік нысандарды аралайды деп жоспарланған. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев Петропавл қаласындағы халықаралық әуежайды аралап көрді. Айта кетейік, халықаралық әуежай сағатына 200 жолаушыны қабылдай алады. Оның жалпы аумағы 2400 шаршы метр. Мемлекет басшысы Солтүстік Қазақстан облысының жұртшылығымен кездесті. Елбасы биыл өңірде диқандар қамбаға 5 миллион тоннадан астам астық жинағанын айтып, бұл рекордтық көрсеткіш деді. Әр гектарына 25-30 центнер алу жоспарланып отыр. Северный Казахстан – это прежде всего житница. Самый лучший регион производства пшеницы. И смотрим на Северный Казахстан как на самый большой каравай, качественный, и в этом году это будет. Год совпал с годом 25-летия нашей независимости, и с хорошим настроением будем встречать. Я думаю, что казахстанцы так, как сейчас, никогда не жили в истории. Самые крупные страны, как Германия, Франция, Великобритания, Италия, вместе взятые, имеют 10 миллионов безработных. А другие страны Европы безработных еще больше. То есть самое главное проблема государства – дать человеку работу, а дальше он должен работать. В этой части тоже мы с вами сделали. Когда мы начинали свой путь независимости в 1994-1995, 40% казахстанцев жили ниже черты бедности. Мы его снизили до 2%, почти что нет.